Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Бірінші қарағандар арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев Балқаш қаласының әлеуметтік-экономикалық хал-ахуалымен танысып қайтты. Көктемгі тасқыннан баспанасыз қалған Шахтинск тұрғындары жаңа үйге қол жеткізді. Жұртшылықтың қоныс тойына біздің арнаның тілшілері де куә болып қайтты. Қарағандыда жақын арада жаңа аялдамалар пайда болады. Ғаламтор жүйесі және бейнебақылау камераларымен жабдықталатын аялдамалардың құрылысына 18 миллион теңге бөлінген. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков Нұрғазған кен байыту комбинатына барды. Жұмыскерлермен бірге жер астынада түскен облыс басшысы ауыр техникалардың жағдайымен танысты. Сондай-ақ аймақтағы жұмыс сапарында өндірісті көрсеткішті бақылап кеншілермен тілдесті. Классикалық жұмыс киімін кеншілердің ауыр формасына айыр бастаған облыс әкімі жер астына түсті. Нұрғазған кен байыту комбинатындағы бетоншылармен сөйлесіп, жалақы мәселесін талқылады. Қазақмыс корпорациясы Жезғазған комбинатын 2008 жылы ашқан болатын. Содан бері өндірісі өрлеп, жұмысшылар саны артуда екен. Жалақы мәселесі де назардан тыс қалмайды дейді басшылары. Мұнда мыстан бөлек алтын күмістер де шығарылады. Жер астынан жылына 4 миллион тонна шикізат алады. Өнімін көбейтуде, ол жер Нұрғазған кенішінен алған руданы фабрикада байытамыз. Қазіргі 2015 жылғы жоба бойынша 3 миллион көрсуге шуға жоспарлап отырмыз. Бұдан кейін Нұрғазған кен байыту комбинатының мамандары бұрғылау қондырғыларымен таныстырып, жаңа үлгідегі техникаларды көрсетті. Компьютерлік жүйені де қызметкерлері жілік-жілікке бөліп берді. Нұрмұхамед Әбдібеков өндіріс басшылығына жұмысшылар саны мен еңбек ақыларын қысқартпауды тапсырды. Гүлезия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Балқаш қаласында 320 бүлдіршінге шақталған жаңа балабақша бой түзеді. Жақында 60 отбасы баспаналы болса, 145 тұрғын жұмыспен қамтамасыз етілетін болады. Мысты қалаға іссапармен барған облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев құрылыс нысандарын аралап, аймақтың тыныс-тіршілігімен танысып қайтты. Бұл сары қазына жауапкершілігі шектеулі серіктестігі аталмыш кәсіпорын Балқаш аймағының экономикалық дамуына өз үлесін қосып отыр. Катодты мыс өндіретін зауыт жоспарланған жобалық қуаттылықты жыл сайын орындайды. Тәулігіне 30 мың тонна өнім шығаруға қауқарлы 200 қызметкері бар. Алда тағы 145 жаңа жұмыс орнын ашуды көздеп отыр. Бүгінгі экономикалық қиын-қыстау кезінде әлемдік дағдарысқа да шыдас береміз деп отыр өндіріс басшылары. Как они выиграют эту девальвацию. Все про девальвацию знают и все спрашивают, а сколько вы, то есть какой у вас будет там, скажем, снижение затрат. Мы сейчас формируем бюджет на следующий год и, так сказать, рассматриваем разные варианты. Ал мынау 320 бүлдіршінге арналған балабақша құрылысы былтыр басталыпты. Қолданысқа келер жылы берілмек. Нәсіп етсе 16 топ мектепке дейінгі білімге қанық болады. Облыс әкімінің бірінші орынбасары бұл нысанмен қатар басқа да құрылыс алаңдарында болып қайтты. Жұмысшылармен тілдесіп, күздің қара суығында қаланған қабырғалар құламай ма деп сұрады. Бұл қалада көп қабатты тұрғын үй бой көтерілуде. 60 пәтерлі жергілікті және республикалық бюджеттен 500 миллион теңгедей қаржы бөлінген. И получается, что на этот уже выделяли дом, да. Из республики теперь они не могут повторно выделять. Что теперь? Ну теперь нужно это... Здесь напишут по заявку. А кто это делал? Это... Вот. У нас завод были. Нет, ну мы вам не выделили, если что. Балқаш қаласындағы жұмыс сапарынан кейін Асылбек Дүйсебаев өңір басшыларымен жиын өткізді. Онда аймақтағы кәсіпорындар дайындайтын өнім көлемін арттыру мәселесі сөз болды. Асылбек Дүйсебаев шаһардың жаңа әкімінің жұмысын бақылап, бірқатар тапсырмалар жүктеді. В 16 году еще до счета, оно потом у нас выровняется. Но в 16 году, 15 год мы, скорее всего, не выдержим вот это. 16 план уже сделали, да? 16. Да, готов, конечно. Гүлезия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Көктемгі су тасқыны Шахан кентінің тұрғындарына да кесірін тигізген болатын. Дегенмен бұл күні барлық шығын өтеліп, зардап шеккен халық қол ұшын берген билік өкілдеріне алғыс білдіруде. Жалғыз баспаналарынан айырылып, жаңасына қол жеткізген жұртпен біздің түсірілім тобымызда тілдесіп қайтты. Қираған үй күл талқаны шыққан жиһаз, жарамсыз қалған техника. Көктемгі тасқыннан Анна Тюрина үйіндінің ішінен бір затты іліп ала алмай шыққан еді. Енді бар ауыртпалықты еске де түсіргісі жоқ. Өйткені ауыр жүгін жұмыла көтеріп, су жаңа баспанаға қол жеткізіп отыр. Алғаш күннен құтқарушылар хабарлап бізді басқа жерге көшірді. Ешкім сенбеді, соңына дейін үйім құламайды деп ойладым, бірақ шыдас бермеді. 60 жылдық саман үйлер болған соң болар. Қазір міне жаннасына қоныстандым. Болды, сапасы өте жақсы. Анна Тюрина құрылысшылар тәулігіне 16 сағаттан жұмыс істегендігін айтады. Соның арқасында баспанаға 3 айдың ішінде кіріпті. Жуынатын бөлмесі мен пеші де ішінде. Бұл мүгедек балама үлкен қолайлық деп отыр. Это у нас вот видите, домашний водопровод там у нас стоит. У нас же здесь же скважина. Шахан кентіне қарасты 8 үй ауылында 100-ге тарта шаңырақ түтін түтеп отыр. Соның 71 үйіне топан су кірген. 46-сына жөндеу жұмыстары қажет болса, 11 ғимараттың шатыры ортасына түсіпті. Билік өкілдері барлық шығындар өтелік деп отыр. 10 үйді салып бірдік, бердік. Бір үйді құжаттары дұрыс болмағаннан кейін біз Саран қаласына сатып бердік. Қазір 10 үйді күллісіне халық тұрып жатыр. Халық риза. Бұл ауыл Соқыр көлі арнасынан тасып шайылған болатын. Алғашқы күннен ақ жан жақтан қол ұшын созғандар көп болды дейді халық. Гуманитарлық көмек те, өтемақы да жұрттың сейілген көңілін көтеріп тастаған. Гүлзия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазір бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Хотите провести время в непринужденной обстановке в одном из лучших кафе-ресторанов в центре города? Тогда ваш выбор – Серебро. У нас уютно и комфортно. Кафе-ресторан Серебро предоставляет 3 просторных VIP-зала, оснащенные бильярдом и караоке. У нас вкусная еда таджикской и европейской кухни. При этом цены приемлемы для каждого. Бизнес-ланч, шашлыки от 600 тенге. В пятницу, субботу, воскресенье работает диджей. Приходи, потанцуем. Впереди Новый год, корпоративные вечера. Кафе-ресторан «Серебро» будет рад видеть вас по адресу Нуркена Абдирова, 12. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюн, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қарағанды техникалық университетінің ұстазы студенттерден ақша бопсалап келген. Емтиханнан сүрінбей өткізуді уәде еткен мұғалім әр топтан 2000-нан бастап 5000-ға дейін ақша талап еткен көрінеді. Емтиханнан жақсы баға қойып беруді уәде еткен мұғалім тіпті озат оқушылардан да ақша жинаған. Қаламыздағы алдыңғы қатарлы оқу орындарының бірі болып саналатын білім ордасындағы былықты студенттердің өзі әшкерелепті. Әуелі проректорға, кейін қауіпсіздік қызметіне жүгініпті. Ең қызығы оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалмай, ұстаз тек жұмыстан ғана қуылған. Айта кету керек, бұл Қарағанды мемлекеттік университетіндегі жемқорлыққа қатысты осымен екінші жағдай. Қарағандыда миллиондар жұмсалған жылы аялдамалардың құрылысы басталды. Қытымыр аяздан қорғайды деген нысандарға 18 миллион теңге бөлініпті. Онда интернет жүйесі қосылып, бейнебақылау камералары орнатылады деп күтілуде. Қарағандыдағы вокзал қызметкерлері қыстың 40 градус аязында жылы аялдамаларды салуды бұрыннан ойлаған, бірақ қаржы табылмай құрылысты ақыры өз ақшаларына кешуілдетіп бастапты. Қарағандылық вокзал өкілдері әзірге екеуін ғана орнатуды шешіпті. Суыққа, жауынға, шашынға шырамай ыңғайлы. Енді ол жерде жылу жүйесі болмаса да желден, жауыннан сақтайтын ғимараттар салуға ойымыздатын, соны бастадық. Қыруар қаржы бөлінген екі бірдей аялдаманың құрылысы остан бір ай бұрын қарқын алған. Нысандар қолданысқа ағымдағы жылдың соңына дейін беріледі деп күтілуде. Вокзал басшылығы жабық аялдамаларда бейне бақылау камералары мен Wi-Fi жүйесін орнатамыз дейді. Тіпті шенеуніктердің көп мақтаған электронды билеттеу құрылғылары да қойылмақ. Вокзал қызметкерлері екі ғимараттың есігіне түнде құлып салынатынын айтады. Енді сапалы салу керек шығар енді. Сапасыз болса баяғы сөйтіп сынып қалады ғой әйтпесе. Оларға енді полиция органдары бар, солар жұмыс істеу керек, күзет қою керек деген сияқты.
қолсыз болмайды, жүрексіз болмайды. Тәртіп адамдар да көп болады ғой. Бірақ қарағандылықтар мұндай жаңашылдыққа әлі дайын емес, сыңайлы көпшілік қыруар ақша желге ұшама деп әлден алаңдап отыр. Өйткені алғашқы болып мықты металдардан орнатылған Астанадағы жылы аялдамалар қарашаның алғашқы суығына да төтеп бере алмаған еді. Мирамгүл Салқынбаева, Төлеген Рашитов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық жастар ғаламтор беттерінде өз-өзіне қол жұмсаудың тәсілдерін жариялайтын сайттарды жиі қарайды. Мұндай ақпаратты бүгін тергеу орындарының мамандары жария етті. Олардың мәлімдеуінше тіпті суицидке топ болып баратындар да баршылық. Басты себеп – ортамен тіл табыспау, жауапсыз махаббат, жақындармен ұрыс керіс және басқа да мәселелер ілік болып табылатын көрінеді. Ғаламтор бетінде жарияланатын түрлі жазбаларға көз жүгіртіп қарасаңыз, суицид жасауға бел буғандардың біразын кезіктіресіз. Олар сайт беттерінде тамырларын кескен, асылып қалған немесе көп қабатты үйдің төбесіне секіріп кеткен жасөспірімдердің фотоларын жариялайды. Адамды терең депрессияға түсіретін фильмдердің тізімін де қоса береді. Психолог мамандардың айтуынша, отбасында мұндай жағдай болмас үшін балаларға көп көңіл бөлу қажет, және ең бастысы сенімділік керек дейді. То есть не научив ребенка быть самостоятельным. Балаға сенімсіздік таныту, оған немқұрайлы қарау, жауапкершілік жүктемеу, бұл қателікке жатады. Екінші қателік атана бала белгілі бір жасқа келгенде, сен ананы істей аласың, сен мынаны істей аласың, оған шамаң жетеді деп талап қоя бастайды. Міне, отбасындағы түсінбеушілік те сол кезден бастау алады. Ол не істерін білмейді. Былайша айтқанда, барлық дүниеге өкпелі болады. Содан кейін осындай қадамдар жасайды. Мамандар ата-аналарға өз балаларының ғаламтор айдынында қандай парақшаларды оқып жүргенін тексеруге кеңес береді. Мүмкіндігінше қызмет ұсынушы мекеменің мамандары арқылы зиянды сілтемелерге бұғат қоюды ұсынады. Ата-аналық бақылау қызметі оларға балаға жағымсыз әсер ететін түрлі сайттардың тізімін жасап, оны қара тізімге енгізуге мүмкіндік береді. Мұнда жеткіншектердің жас мөлшерлеріне қарай 5 бұғаттау бағдарламалары бар. Бүгінде Қазақ Телеком дирекциясы қызметінде ата-аналық бақылау қызметі енгізілген. Олар түрлі жағымсыз сайттарды бұғаттауға бағытталған. Яғни ата-ана балаға кері әсер ететін сілтемелерді қара тізімге енгізе алады. Мамандардың пікірінше, жасөспірімдер мен балғындардың санасы суицидпен уланбас үшін ата-аналары оларға пайдасы мол болатын жұмыстармен айналысуларына кеңес беруі қажет. 3 жастан бастап балалардың өзіне жауапкершілікті қалыптастыру, бала бойында жақсылықты қалыптастырумен бірдей дейді олар. Бұдан жеткіншектер өздерінің керек екендіктерін жақсы түсініп сезінеді. Сонда ғана олар күмәнді сайттарда қарап, түрлі топтармен араласпайтын болады. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Оқыс оқиға. Қарағандыда Toyota маркалы екі көлік соқтығысып, екі адам ажал құшты. Жол көлік апаты қаламыздың 15-ші магистралінде болған. Екі адамды жазым еткен апаттан тағы екі адам ауыр жарақаттармен ауруханаға жеткізіліпті. Кейін белгілі болғанда екі көліктің бірін 18 жастағы студент тізгіндеген. Сонымен бірге қатты соққыдан көз жұмғандар 9-шы сынып оқушысы мен оның әкесі екені мәлім болды. Алдын ала болжам бойынша жол көлік оқиғасының орын алуына Toyota-лардың бірінің қарама-қарсы жолақты бағытқа шығуы себеп болған. Айта кетер болса, ағымдағы жылдың 10 айында облыс көлемі бойынша 52 жол көлік оқиғасы тіркеліп, оның басым көпшілігі жолдың қарама-қарсы жолақ бағытына шығып, ереже бұзу салдарынан орын алған. Нәтижесінде 10 адам қаза тауып, 85-і түрлі деңгейде жарақаттар алған. Қарағандыда жақында салынған жалғыз медресенің іші бос тұр. Бүгінде сабақ беретін ұстаздар да қажетті оқулықтарда дайын. Енді тек заманауи техникалық материалдық жабдықтар төсек орын қажет. Медресе 50 балаға арналған. Енді қолда көрсетілсе, мешіт қызметкерлері сабақ беруге дайынбыз деп отыр. Медреседе мектеп жасындағы ер балаларға жатып оқуға болады. Онда жоғары сыныптың оқушылар мектепке барып келіп, қалаған уақытында осы медреседе білім алмақ. Қазіргі таңда қаламыздағы 3 мешіттен білікті 15 ұстаз, фикх, тәжуид, араб әліпбиі сияқты түрлі ғылым түрлеріне сабақ бермек. Сонымен қатар белгілі академик қарилармен де келісім жасалуда. Болашақта осы жерде дәріс алған жандарға үлкен медресе университеттерге жолдама берілмек. Қазір жастар білесіздер, еліктеп жаңағы радикал топтардың айтқан уағыз насихаттарына интернеттен қарап, интернеттегі жаңа сайттардан жаңа мағлұмат алып, Сирияға, Иракқа соғысқа кетіп жатқан өзі біздің Қазақстаннан аз емес қой.
ақиқат дінімізді осы халыққа тереңірі жеткізу үшін осы медресенің бізге ашылғаны өте қажет. Және біз осыған жалпы, осыған шүлде біз оған мұқтаж болып отырмыз. Медресенің құрылысы қаншама жылдан бері тоқтап тұрған. Дегенмен өңірдің бас имамының ұсынысымен және облыс әкімшілігінің қолдауымен игі бастама жүзеге асты. Бүгінде электр желісі тартылып, орталық жылуға да қосылған. Аталмыш шараға облыстық құрылыс қауымдастығы, кәсіпкерлер, жалпы халық көмектескен. Это очень хорошо, когда люди. Бұл өте жақсы ғой. Адамның діни білім, рухани азық алғаны, дінді ғылыммен дамытса өте тамаша. Жастар біздің болашағымыз. Сондықтан жастарды ғылыммен руханиятқа үйрету қажет. Медресеге парта, компьютер, жиһаз мүлік керек. Әзірге ғимараттың 4 қабырғасы ғана тұр. Имамдардың пікірінше, медресе ашып бала оқыту ең үлкен істердің бірі. Әрбір баланың алған білімі оқуға мүмкіндік жасаған адамға сауап болып жазылмақ. Сол себепті де дін өкілдері Атымтай жомарт азаматтардан қолдау күтеді. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы қарағандылықтардың өзісін дөңгелетуге үлкен үлес қосуда. Кәсіпке нәсіп әкелетін қомақты қаражатты бизнес өкілдері бағдарлама аясында мемлекеттен қолдау ретінде алған. Солардың бірімен арнамыздың тілшілері тілдесіп қайтты. Болашақта көп қараға екілетін, Қарағай кешені кәсіпкер Мұса Ақашевтың қолғалған бірінші бизнес емес. Сондықтан қолғалған істің жүзеге асырлатын әрбір тетігін жақсы білет. Тіпті мұна ғимараттың іші сыртының дизайнында өз қолымен жасаған. Бірінші қабаттағы қонақ үй жайы мемлекеттен алған қаржылай көмек негізінде жүзеге асқан. 2015 жылы мемлекеттік қолдаумен дорожная карта 2020 мен не алдық? Көмек алдық, кредит 20 миллионға. Осының арқасында осы өзімнің шаруашылығын жалғастырып, үлкейтіп атырмыз. Бағдарлама аясында кәсібінде дөңгелеткен бизнес өкілдері бүгінгі күнде өзге жандарды да жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Бұл жұмыссыздық санын қысқартуда бірден бір көмек дейді кәсіпкер. Қазіргі таңда аталған бағдарлама бойынша 350 кәсіпкер көмек алса, 4000-ға жуық адам жұмыспен қамтамасыз етілген. Соңғы 5 жыл ішінде бағдарламаның сәтті жүзеге асуына бюджеттен 48 миллиард теңге бөлінген. Бұл бағдарламаның жүзеге асуы аясында негізінен қаланың негізгі секторлар бойынша, приоритетный секторлар дейміз, экономиканың басым секторлары бойынша жұмыс істейтін кәсіпорындарға бұл қызметтер көрсетіледі. Яғни ол өңдеу өнеркәсібі, ауыл шаруашылық саласы, медицина саласы, білім беру саласы және халыққа қызмет көрсету саласы, яғни қонақ үйлер салу ондайларымыз, сондай саладағы кәсіпорындар аталған көмектерді ала алады бұл бағдарлама аясында. Қарағанды қалалық кәсіпкерлік және өнеркәсіп бөлімі мамандарының айтуынша, бірнеше бизнес объектілері бағдарлама аясында көмек алған. Тіпті мемлекеттік грантқа да ие болғандары да бар. Кәсібін енді ғана бастағандар демесе, бизнесін әрі қарай дамытам деушілер және мүгедектер мен 50 жастан асқан адамдар кәсіп әлеміне аяқ басқылар келсе, аталмыш бағдарлама көмегіне жүгіне алады. Меруерт Балкиева, Төлеген Рашитов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тұлпар шағын футбол клубын ұстап қала алмаған Қарағанды шенділеріне Шахтер командасы да өкпелі. Алтайдан бері жалақы көрмеген клубтың ойыншылары облыс басшысынан көмек сұрап хат жазды. Былтырдан бері сатылымда жүрген Шахтер клубының ойыншылары әлі де қолдарына бақыр тиін ұстамаған. Ішкі біріншілік жарыстарына демеушілердің көмегімен барып жүрген көрінеді. Ал клубтың футболшыларға қарызы 700 миллион теңгеге дейін жеткен. Енді бүгін бір топ спортшы облыс әкімінен араша сұрап, ұжымның есеп қисабын тексеруін талап етіп отыр. Клубтың әкімшілік қызметкерлері болса, бұл ақпаратты жоққа шығармайды. Дегенмен қандай да бір мәлімдеме беруден бас тартты. Себебі команда мүшелері 2 күннен кейін болатын көкшетаулық Оқжетпеспен кездесуге қызу дайындық үстінде екен. Ал Шахтердің жасөспірімдері Қазақстан чемпионатының жеңімпазы атанды. Футболшылар финалда алматылық Қайрат командасымен кездесіп, 1-0 есебімен ұтқан. Ал соңғы ойындар қаламызда қазан айының 19-23 аралығында өткен болатын.
2002 жылы туылған жас аяқ допшылар бұл бірінші рет Қазақстан чемпионатына қатысты. Сәуір айында басталған дода бірнеше қалада өткен. Барлығы 16 командадан суырылып алға шыққан жерлестеріміз финалдық кездесуде Қайрат командасын жеңіпті. Соңғы ойын Қарағанды қаласында өткен көрінеді. Абылайхан осы топтың негізгі құрамында ойнайды. Жас жеткіншек республикалық деңгейде алғаш өнер көрсетуін дейді. Барселона командасына жан керол болашақта атақты футболшы болуды армандайды. Біз ақырғы ойын, соңғы ойын Қайрат командасымен түстік. Өте қиын ойын болды. Көріп тұрғаныңыздай, дала суық болды. Ойын өте қиын болды. Бірақ біз ойынның бас кезінде жақсынастырумен бірінші голды салдық. Және сол шөтмен ойын аяқталып, чемпион атағын алдық. Республикалық доп додасының 5 кезеңнен сүрінбей өткен Шахтер ізбасарлары финалда Қайрат, Ақтөбе, Ертіс командаларымен кездескен. Ашық алаңда өнер көрсеткен аяқ топшылар Қарағандының қытымыр суығына қарамастан жеңімпаз атанған. Жабық алаңдардың болмауы қиындық туғызатынын айтқан бапкерлер алдағы уақытта дайындықтарын кішігірім залдарда өткізуге мәжбүр. Все хорошо, все хорошо. Жолдардың барлығы төленеді, тамақтануымыз да жақсы. Тек бір жайт бар. Өздеріңіз көріп отырғандай, осындай қар жауғанда дайындық жүргізіп жатырмыз. Алдағы уақытта залдарға кіруімізге тура келеді. Ондағы дайындық қиындық тудырады. Үлкен алаңдар жоқ. Алдағы уақытта жас жеткіншектер Алматыда өтетін маусым алдындағы турнирге қатысу үшін дайындалып жатыр. Чемпионаттың үздік атанған жерлестеріміз келесі жылда осы турнирде жеңіске жетеміз деп сенім білдірді. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтар топтамасы осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.